Kazakhstan from above. Маңғыстау облысы. Қазақстанның теңіз қақпалары тұрған жердегі ашық аспан астында орналасқан археологиялық қорық. Зеңгір көктен түсірілген осынау ғажайып бейнелер мен әсерлі табиғат көріністері таңғаларлық. Бұл Маңғышлақ түбегінің әсем көріністері. Маңғыстау жазықтарында саяхаттау бұл Марс туралы қиял ғажайып әңгімелерге сүңгу сияқты. Бұл жақтың ландшафтары соншалықты алуан түрлі. Оларды көріп, табиғат бізді таң қалдыру үшін қаншалықты тырысып баққанын түсінесің. Дәл осында миллиондаған жылдар бұрын ежелгі Тетис мұхиты болған деп ел айтады. Теңізде тіршілік еткен жануарлардың сүйектерін әлі күнге дейін кездестіруге болады. Өте ғажайып әлем. Айналадағының барлығын айбынды көзетіп тұрған үнсіз сақшылар. Бозжыра шатқалы. Мұнда көркен табиғат жаратылыстары көрсетілген. Әкті түзілімдерден тұратын байтақ шөл ландшафтары, биіктігі 200 метрден астам әшекелі жартастар. Азулар деген атақ алған екі ақтасты құс Бозжыраның басты белгісі болып табылады. Ежелгі өзге ғаламшар мүсіндері желдің, жаңбырдың әсерінен ойық шыраларға айналған. Тау сілемін құрайтын түзілімдердің жасы 60-70 миллион жыл деп бағаланады. Табиғат әр беті толық мағынаға толы жалғыз кітап деп Гёте дәл айтқан. Ол осы түбекті өз шеберханасы ретінде пайдаланған. Жайбарақат бақылаушылар түйелер. Осы жерлерде бұрыннан мекен етеді. Олар қазірге дейін тамаша көшпелі тіршіліктің рахатына бөленіп жүр. Мұндағы таулар мен ескі орындарда жүрген өте сирек кездесетін жануарлар. Жойылуға жақын қызыл кітаптағы түрлер адамдардан тығылып жүреді. Бірақ сәті түссе, оларды барлық айбынымен көруге болады. Уриалдар. Үстірттің арқарлары. Осы өлкенің қожайындары. Өркениеттен алыс жатқан бұл таулар олардың үйреншікті мекені. Елсіз беткейлер мен әсем жаратылыстар арасындағы тік жартастардан секіріп жүре береді. Өткен ғасырда Маңғыстау аумағында олардың саны 10 мыңға жуық болатын. Уриалдарға қызығатын сұғанақ аңшылар кесірінен қазір олар жойылуға жақын болып тұр. Осы әдемі жерлерде болған кезде ежелгі өркениет аймағына түскендей боласың. Талай тарих шежіресіне осы тастар куә. Үстірт жазығындағы қайталанбас табиғат ландшафтары. Бұл ашық аспан астындағы бірегей археологиялық қорық. Жерден тыс бейнелерді еске түсіретін көп деңгейлі әсерлі лабиринт. Мұнда шексіз қарауға болады. Жұмбағын шешіп, тамашалап, қиялдап, және осы әсемдікті жаратқанның түпкі ойын түсінуге тырысып.
қорыш алқабы қаптаған тас інжу маржанға толы. Ғылымдар 250 жыл бойы құпиясын аша алмай келе жатқан ең жұмбақ жер. Бұл шарлар қайдан пайда болғанын ешкім білмейді. Олардың жаратылысы туралы көптеген гипотезалар бар. Ежелгі аңыздардың бірі бойынша бұл шарлар жаулар. Олар жергілікті тұрғындардың өтінішімен қорғаны үшін тасқа айналдырылған. Кейбір конкрециялардың радиусы 3 метрге дейін жетеді. Дала желі мен жоғары температуралар, жаңбыр мен аяз бұл геологиялық түзілімдерді жарып, жарықтар торымен жауып тастайды. Бұл тастар осында миллиондаған жылдар бойы жатыр. Олардың сақтаған құпиясын ашу бізді әлі алдымызда күтіп тұр. Жасанды Қаракөл көлінде жылдың әр мезгілінде суда жүзетін және су маңындағы құстардың 175-ке жуық түрі мекендейді. Оның 20-дан астам түрі Қазақстанның Қызыл кітабына енгізілген. Мұнда қоқиқаздар ұшып келуді ұнататындықтан Қаракөлді Ақтаудың інжу маржаны деп те атайды. Бұл көл олардың ұзақ қайту жолындағы қоныс жері. Бірақ олардың барлығы ұшып кете бермейді. Жеке даралары осында қыстауға қалады. Қызғылт сұлулар адамдардан аулақ жүреді. Қоқиқаздар өз балапандарын тастап кетпеу үшін оларды ұя салу кезінде алаңдатпаған жөн. Қоқиқаз ұшып көтерілген кезде қызғылт қауырсынын көрсетіп, құс отқа оранғандай әсер қалдырады. Олардың көріктігі мен сымбаттылығы тамсандырады. Ал қимылдары балет қойылымын еске түсіреді. Олардың судағы билері таңғаларлық әдемі көрініс. Дүние жүзіндегі ең үлкен тұйық көл Еуропа мен Азияның түйіскен жерінде орналасқан Каспий теңізі. Соншалықты үлкен болғандықтан оны теңіз деп атайды. Бұл нәзік және құнсыз экожүйесі бар әлемдегі жалғыз тұйық су қоймасы. Каспийдің флорасы мен фаунасы бай және алуан түрлі. Бүгінгі таңда оның сулары планетадағы көл суларының 44% құрайды. Табиғаттың өзіндік сұлулығы ұлы даланың кең байтақ жерін ерекше етіп тұр. Қазына түбегі. Ақтау шексіз теңіздің жағасындағы кішкентай оазис. Маңғыстау облысының шағын қаласында көптеген бірегей көрікті жерлер мен табиғат ескерткіштері бар. Ол 1960 жылдары Кеңес одағындағы жаңа қалаларды дамыту аясында бой көтерген. Мұнда көше атаулары жоқ. Қала толығымен ықшам аудандардан тұрады.
Атаулардың орнына нөмір көрсеткіштері қолданылады. Соңғы жылдары Ақтау Қазақстанның ұлттық курортының ерекшеліктеріне сенімді түрде ие болуда. Ол үшін мұнда қолайлы климаттық жағдайлар бар. Кез келген қаладан Ақтаудағыдай сирек кездесетін көрікті жерлер кездесе бермейді. Мұнда биік ғимараттың дәл төбесінде орналасқан Қазақстандағы жалғыз шамшырақ бар. Борлы шамшырақ қаланың символы болып саналады. Ол теңіз деңгейінен 73 метр биіктікте орналасқан, ал мұнараның жалпы биіктігі 10 метрді құрайды. Бұл теңіздегі жолаушыларға түнде және қалың тұманда бағытынан жаңылмауға көмектеседі. Ерекше архитектуралық шешімдердің арқасында Ақтау жағалауы демалыс пен серуендеуге арналған әйгілі орынға айналды. Өзгеше жағалау тік жартастан тұратын жаға бойымен созылып жатыр. Ұзындығы 1,5 шақырым болатын біреге саяжол тас үйінділері мен шексіз теңіздің көркем көріністерімен таңғалдырады. Жартас соқпағында шолу алаңдары, шағын пішіндер, сондай-ақ ұмытылмас әсер қалдыратын таңғажайып үңгірлер мен тау қуыстары бар. Осы жерде рахаттанып уақыт өткізіп, үлкен тастардың үстімен серуендеп, ұшып келген құстарды тамақтандыруды ұнататын қалалықтар үшін бұл нағыз сыйлық. Каспий теңізінде кез келген курорттағы сияқты су көлігі танымал. Яхтадағы теңіз саяхаты кәдімгі серуенді қызықты шытырман оқиғаға айналдырады. Самал жел соғып, соқпа толқынның шуылы естіліп тұрады. Каспийдің шығыс жағалауында Қазақстандағы ең көне порт орналасқан. Ол өзінің тарихын өткен ғасырдың 60-шы жылдарында үлкен жүктерді тасымалдау қажеттілігінің пайда болуымен бастайды. Ақтау сауда порты бірнеше халықаралық көлік дәліздерінің қиылысында ыңғайлы орналасқан. Стратегиялық маңызы бар және ауқымды кеме тасымалдауларда маңызды сала болып табылады. Бүгінгі таңда еліміздің теңіз қақпаларында жүктерді тәулік бойы жүк жеткізуді қамтамасыз ететін заманауи көп мақсатты терминал бар. Ақтау порты қарқынды дамып өсіп келеді. Жаңа жібек жолы ауқымды жобасының алға қойған міндеттерін орындауға көмектесетін оның қуаты жыл сайын артып келеді. Каспийдің көкшіл жағасы суға батқан кемелердің қалдықтарын сақтайды. Бұл жерде кемелердің қашан және қалай пайда болғаны белгісіз. Бірақ қазір олардан тек ағаш қаңқалар ғана қалды. Бір болжау бойынша бұл патшалық Ресейдің кемелері.
Екіншісі бойынша, олар 19-шы ғасырдың соңындағы ирандық желкенді кемелер. Көрініс өзінің сұлулығымен және құпиясымен таң қалдырады. Ал қиял бірден Каспий теңізі қарақшыларының шайқастарының шынайы суреттерін салады. Соққан толқын мен уақыт барлық құнды ақпаратты әлдеқашан жойып жіберген. Және бізге кеменің апатқа ұшырауына не себеп болғанын тек болжау ғана қалды. Қазақстандағы ең терең ойпат Қарақие. Оның ең төменгі нүктесі теңіз деңгейінен 132 метр төмен. Дерлік 40 қабат ғимарат сияқты. Ойпат мыңдаған жылдар бұрын Каспий теңізінің түбі болған. Бір кездері бұл жерлер Жібек жолының бойы болған. Көптеген қазына іздеушілер, қазыналар әлі күнге дейін табиғи қорғандардың арасында жасырылған деп сенеді. Бұрын мұхит түбі болған мекеннің таңға жайып әсем көрінісі оған ерекше бояу береді. Жартас тізбелеріне ойып жасалған өзгеше жерасты мешіттері бар. Солардың бірі Бекет Ата көне қорымы. Ол көптеген сенушілер үшін қажылық нысанасы болып табылады. Мешіттің негізін көзі тірісінде шипагерлік қасиетімен танылған, халық құрмет тұтатын дін басы Бекет Ата салған. Бұл айрықша энергетикасы бар жер. Мешіт өз құрылымы жағынан бірегей. Ішке кіру үшін келушілер бұралаң соқпақпен төмен қарай жаяу шамамен 1.5 шақырым жүруі керек. Түбекте қызыл құм жыныстары ерекше орын алады. Қызыл көп Маңғыстау тирамисуы. Бұл барқыт, аласа таулар осында алғаш рет келген адамның көзіне бірден түседі. Осы сұлулықтың барлығы әртүрлі түсті бордың әдеттен тыс үйлесуі нәтижесінде пайда болды. Оның ұзындығы 10 шақырымнан асады. Ғажайып қою қаймақ қабаттар сияқты, олар әр түрлі реңкте ағып, көзді қуанта алатын ұмытылмас суреттер жасайды. Керемет және ерекше. Сол тауларды қолыңмен ұстағын келеді. Маңғыстау облысының заманауи келбеті түбектегі бірегей тарихи ескерткіштермен үйлесім тапқан. Біздің қолымыздан келетіні табиғаттың осы өлкені жомарттықпен сыйға тартқан алуан түрлілігін бағалау және сақтау.